екі бүйрегі ауырып, істемей қалды. Мен өзім бірінші топ мүгедек болғаннан кейін, баламның ауырғаны өте жаныма батады. Денесіне, өкпесіне су жиналып, түнделері ұйықтамай, түнімен жөтеліп шығады. Келешекте ол ондай ауырумен жұмыс жасай алмайды. Бұл да бір Алланың сынағы шығар. Енді бар үмітіміз сіздерде. Құрметті Қазақстан халқы, мен Абдраимова Роза. Өзім бірінші топ мүгедегімін. Балам қазір 25 жасында нағыз үйленіп, үй болатын кезінде екі бүйрегі ауырып істемей қалды. Екі бүйрегі жұмыс істемегендіктен гемодиализге алып келеді. Диализ ол диализ ем емес болып тұр ғой, ол тек әшейін қанды жуады, тазалайды аптасында 3-4 реттен, 4 сағаттан ол өте ауыр. Давление түсіп кетеді, көтеріліп кетеді. Ода ол диализден шығып, қайтып жұмысқа бару ол жас балаға өте ауыр болады. Екі бүйрегі жұмыс істемегеннен кейін баламның жағдайы өте ауыр. Жүрегіне де қатты әсер етеді. Денесіне, өкпесіне су жиналып, түнделері ұйықтамай, түнімен жөтеліп шығады. Бұл ауруға тек трансплантация, бүйрек алмастыру қажет. Ол ота бізде жасалмайды. Донор табу өте қиын. Туыстық донор болса болады, бірақ оған туыстық донорға мен өзім бүйрегім жарамайды, әкесінікі де болмайды, ол да ауру. Анадай донорға өте ұзақ очередь келу. Ол очередь жылжымайды да. Беларусь елінде бір жыл көлемінде донор табылады деген бізге 100% уәде беріп жатыр. Сондықтан сіздерден көмек сұраймын. 60 мың доллар пересадка, трансплантация және 6 мың доллар бірінші этапына қажет. Ол договорға отыру үшін бірінші нақты қолда ақша болу керек. Ақша болмаса договорға біз отыра алмаймыз. Бүйрек ауыстырып кетсе, ол кезде уже жақсы өмір сүреді деген ниет бар. Балам өз күшімен жақсы оқып мектепте грантқа Қарағандыға медицина факультетіне түскен, жақсы оқып, мұны Құда қаласа биыл бітіреді деген кезде осындай ауырып қалды. Келешекте енді еліне қызмет ететін азамат болады, жақсы болып кетеді деген ойдамыз. Бірінші Алла, екінші халқым, сіздердің қолдауыңыз бен көмек берулеріңіздің арқасында уақытылы сол операцияға жетеміз деп ойлаймыз.